Баршаңызға сәлем. Бүгін көпшілікке таныс тағы бір салаттың рецептісімен бөліскелі отырмын. Дәстүрлі классикалық Цезар салаты американдық ресторатор Цезар Кардинидің ойлап тапқан тағамы. Бұл салаттың Гай Юли Цезарға ешқандай қатысы жоқ. Әдеттегідей, мен бұл салатты қазақшалап, қазақтың бірегей ару қызы Ботагөз ханымның құрметіне орай және мерейтойына арнап Ботагөз деп атадым. Салаттың құрамы: тауықтың жұмсақ еті, қызанақ, мен сары қызанақты алдым, ақ бөлке наннан жасалынған қытырлақ нан, салат жапырақтары, бөдене жұмыртқасы және етті маринаттайтын дәмдеуіштер. Тауықтың жұмсақ етін кесектеп турап аламыз. Дәмдеуіштердің құрамында кориандр, паприка, қызыл паприка және қызыл ашбұрыш. Үстіне саламыз. Тұздап аламыз етімізді. Экстра вижн, зәйтін майын аздап құямыз. Соя, тұздығы. Жақсылап маринаттап 10-15 минутқа қойып қоямыз етті. Салаттың ең басты дәмді қылатын бұл оның заправкасы. Салаттың заправкасын дайындап жіберейік. 2-3 бас қасық зәйтін майы, экстра вижн. Горчица. Аздап тұз саламыз. Лимонның суы 2-3 қасық. Бір ас қасық йод және үй майонезі немесе табиғи йогурт. Жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған тауық етін осылай жіңішкелеп турап аламыз. Келесі помидор екіге бөліп аламыз. Бөдене жұмыртқасында екіге бөліп аламыз. Салатты жинақтаймыз. Мындай тарелкаға салат жапырақтарын қолмен үзіп әдемілеп орналастыру керек. Алдымен ет саламыз. Келесі қызанақ. Бөдене жұмыртқасы. Және ақ бөлке наннан жасалған қытырлақ нан. Соусты құямыз үстіне.
Және пармезан сырын. Сіне жайлап. Сәндегі үшін. Сәп қоямыз. Міне, достар, біздің бүгінгі мерекелік ботагөз деп аталатын салатымыз дайын болды. Менің рецептімді қолданып, жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Менің рецептерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы тілектеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Лида. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын, достар.